Жылу электр орталығы жаңғыртуға бөлінген қаражатты жұмсауда ашықтық жоқ. Мұнда қоғамдық бақылау қажет деп есептейді Қазақстандық энергия үнемдеу ұйымдары қауымдастығының басшысы Сергей Агафонов. Оның пікірінше, мұндай құрал инвестиция орнына тариф бағдарламасын іске асыру кезінде де қажет. Ол өткен жылы елде жұмыс істеді және шамамен 6 жылға созылады. Айта кетейік, бұған дейін үкіметтің резервінен жылу электр орталығы жөндеуге және реконструкциялауға 22 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінген болатын. Әкімдіктер ақшаның бір бөлігін игере алмады және бюджетке қайтарды. Ал келесі күні Кентау, Риттер және Қызылорда жылу электр орталығына тағы 16 миллиард теңге бағыттау ниеті белгілі болды. Белоруссияда ең төменгі күнкөріс деңгейі 2,19%-ға өсті. Ол қазір 418 белорус рублін құрайды. Бұл шамамен 60 мың теңге. Көптеген төлемдер осы мәнге байланысты. Бала туылған кезде жәрдемақы өседі. Енді тұңғыш ата-анасына 4187 белорус рубль төленеді. Бұл 600 мың теңге. Ай сайынғы төлемдер де өсті. Мысалы, 3 жасқа дейінгі баланы тәрбиелеу, мүгедектерге күтім жасау бойынша жәрдемақы және басқа да жәрдемақылар. Оның ішінде қарттар да бар. Зейнеткерлер саяжай маусымын ашалады. 1 мамырдан бастап электр пойыздарында жол жүру жеңілдігі қолданылады. Көліктің бұл түріндегі жол жартысына арзан болады. Ал түлектердің мектеппен қоштасуға дайындалатын уақыты келді. Олар үшін соңғы қоңыраулар 25 мамырда шырылдайды. 2 күннен кейін ашылу науқаны басталады. Қазір жоғары оқу орнында нысаналы оқуға шарт дайындаудың уақыты келді. Бұл кезде мемлекет немесе ата-ана емес, жұмыс беруші оқу ақысын төлейді. Үміткерлер болашақ жұмыс орындарын қазір таңдай алады. Душанбеде Камоли Худжанди атындағы Худжанд музыкалық комедия театры мен Санкт-Петербург опера мемлекеттік музыкалық театры арасындағы ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойылды. Келісімде серіктестіктің бағыттары көрсетілген, бұл гастрольдік сапарлар мен солистер мен дирижерлердің алмасуы, сонымен қатар бірлескен шеберлік сабақтары. Біріншісі қол қойылғаннан кейін болды. Санкт-Петербург театрының әкімшілігі мәдени саладағы менеджмент және пиар стратегиялар туралы дәріс оқығаннан кейін Тәжікстандағы әріптестерімен тәжірибе бөлісті. Сондай-ақ меморандум жасасу бірлескен жобалар мен қойылымдарды білдіреді. Баку мен Исламабад достық пен бауырластық негізінде қарым-қатынас орнатады. Мұны Әзірбайжан президенті және Пәкістан мұсылман институтының директоры Сахибзаде Султан Ахмад Али атап өтті. Ильхам Алиевтің қабылдауында тараптар ынтымақтастықтың түрлі салаларда табысты дамып келе жатқанын атап өтті. Сонымен қатар, елдер көптеген мәселелерде бір-біріне көмектеседі.